Сыр өңірінде қуаттылығы 50 мегаватт болатын газ турбиналы электростанция салу жоспарлануда. Бұл туралы елбасы жолдауын насихаттау мақсатында облысқа жұмыс сапармен барған энергетика вице-министрі Мағзұм Рзағалиев айтты. 17 миллиард теңгенің жобасы Еуразиялық қайта құрылу және даму банкімен бірлесіп жүзеге асады. Бүгінде Қызылорда облысы 135 мегаватт электроэнергиясын тұтынып отыр. Оның 3-2-сін өзге өңірлерден сатып алуға мәжбүр. Оның үстіне Қызылорда жылу электр орталығы құрылғыларының 85% тұз. Этот проект разрабатывается совместно. Мен кеше Қызылордада Еуразиялық қайта құрылу және даму банкінің өкілдерімен кездестім. Бұл жоба жалғасын табады. Энергетика министрлігі қолдау көрсететін болады. Жоба құнының 50% бюджеттен бөлінсе, 50%-ын банк қаржыландырады.